Маңғыстау ауданы 3000 тоннадан астам ет өндірген. Бұл туралы аудан әкімі Жармағанбет Айтуаров журналистермен кездескен брифингте айтылды. Сондай-ақ, кездесуде өңірдің ауыл шаруашылығы қарқынды дамып келе жатқанда сөз болды. Мәселен, аймақтағы мал санының тең жартысы Маңғыстау ауданында өсіріледі екен. Маңғыстау ауданының экономикасына кәсіпкерлер сүбелі үлес қосуды. Мәселен, Саятөс ауылында қымыз өндіретін орталық ашылып, 6 ай ішінде 30 мың тонна қымыз өндірілген. Сонымен қатар биыл ет консерві цехының құрылысы аяқталып, өз жұмысын бастады. Цех айына 10 мыңнан астам ет консервісін шығарады. Бір ерекшелігі сол түйенікін жауып аштық. Сосын жылқыныкінде екі күнде де өте жақсы шықты. Одан бөлек жаңа түйенің өркеш майын бөлек консерві қылып жауып отыр. Өркеш майдың өзін бөлек консерві қылып жауып, біздің ел ол бір тоңғыш болмаған нәрсе. Бүгінде ауданда 379 шаруа қожалығы бар. Оның 343 мал, 36 егін шаруашылығымен айналысады. Биылғы жылы да жер қонысты болып, шөп бітік шыққан. Нәтижесінде жыл басынан бері 17 мың тоннадан астам шөп шабылды. Жармағанбет Айтуаровтың айтуынша, Маңғыстау көрші аудандарды да жемшөппен қамтамасыз етіп отыр. Ауданның негізгі кәсібі әуелден де аудан құрылған уақытта ауыл шаруашылығы ауданы болып есептеледі. Осы Маңғыстау облысындағы ауыл шаруашылығы соның ішінде малдың 50%-дан астамы осы Маңғыстау ауданында, Бұның ішінде күнінің таңда бізде аудан бойынша 152 мың қой ешкі, 35 мың жылқы, 20 мыңдай түйе малдары бар. Жалпы қазіретті мәрсе жем шөп. Соның ішінде бізде осы 12 жеке кәсіпкер мынау тұрақты түрде жем әкелумен айналысады. Күнінің таңда біздің осы Маңғыстау ауданында шетпедегі жеке кәсіпкерлердің әкеліп жатқан жемінен тек Маңғыстау емес, көршілес біздің мынау Қарақия, Түпқараған, Жаңаөзен қалаларының барлығы да жемді осы Маңғыстау ауданынан алып отыр. Айта кету керек, облыс әкімінің ауданға түрлі сала бойынша 116 хаттама тапсырылған. Қазіргі таңда оның 45-і ғана орындалды. Дариға Көшкімбай, Дүлбай Нұрбай, Айна Ақпарат.